Алматы қолатынан тағы бір қазына табылды. Барс бейнесі мен көк тағысы бүркітке ұқсас жәдігерді археологтар көк қайнар қорымынан қазып алған. Ал қала тұрғындары құнды бұйымды Алматыдағы тарихи мұражайдан көре алады. Шахардағы көк қайнар қорымынан үш жәдігер табылды. Ал археологтар алтыннан құйылған құнды бұйымдарды темір дәуіріне жатқызып отыр. Айта кетсе, қазба жұмыстары кезінде табылған заттардың бірінде мысыққа ұқсас жыртқыштың бейнесі сомдалған. Сондай-ақ мегаполистің тарихи мұражайы бүркіт пішіндес алтын пластинамен толықты. Мамандар жәдігерді біздің заманымызға дейінгі 4-ші ғасырда жасалғандығын айтады. Это самый настоящий геральдический символ. Бұл нағыз геральдикалық ескерткіш таңбасына жатады. Меніңше, бұл патша сарайының белгісі болуы да ықтимал. Сондай-ақ, бұл бұйымның таяу шығыс Ирак елдерімен ұқсастығы бар. Археология институты және мұражай қызметкерлері тарихи орында үш айдай қазба жұмыстарын жүргізген. Нәтижесінде бірінші қорғаннан екі бірдей алтын жәдігер аршып алынды. Ал алтынмен апталған барыстың ұзындығы 3 сантиметрден асады. Биіктігі болса 2 сантиметрге жуық. Енді ғалымдар құнды бұйымдарды тарих мұражай өткізіп, қазба жұмыстарын әрі қарай жалғастырмақ. Кен жылдың маусымында осы қазан, қараша, 90 айларына дейін біз осы Алматының оңтүстік батысындағы Көкқайнар елді мекеніне үш апатты қорғанға археологиялық зерттеу жұмыстарын жүргіздік. Аңдық стилде жасалған барыс бейнесі. Барыс бейнесі сонымен қоса жапсырма пластинка дейміз ғой. Сол жерде бүркіт бейнеленген. Еске сала кетсек, осыған дейін нөмір 2-ші қорғаннан қоладан жасалған сабы бар айна табылған еді. Оның ернеуі 2 сантиметр болатын қорғасын белдеуімен қапталыпты. Азиза Мадияр, Ялкунжан Ашымжанов, Мақсат Көнебеков, Алматы телеарнасы.